12 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Ağ upaqar, ağ mamıqqa bölüdü, ayaz sorup, betti qari öbedi, tunuq ava, jan serikler, tabiqat, tamaşalap, jüre bergim keledi. Jürüp kelem, ayaz sorup, turuzgar, jüreğimde suuq salgan bir iz bar, uaqt emşi umutlar bäride, artta menin karda algan sanız bar. Ağ upaqar, tal daraqqa konaqtap, mängi baqi qalatınday turaqtap, Budaktarın ak jamıltı bir ip tur, kendine selam salgan, sır saktap, jürüp kelem, jolum jatır tayganak, şıltır. Alğın tılıp tırsamın basıpna, kulasam da meyli tayıp tilegim, bir ağda taymasınşı, bastan bak. Aşanıp Saydoğan'ın Amıl Begulu, bu azamat bizim ardıgılır kozgalısının bilçendi. Janaşır bol tabladı. Osu 2016 yıldan bastan ardıgılır ünlü oluştuk kengisinde cevaptı açı olup cümüştüydü. Tecrübesi mol. Yalpı koğan durumuzda bu kısa ölçü bilçendi arasatın adam. Yağı yağı cümüştü, yaksı biledi. Pediüstü bitirgen, yendi tuva bitken kasiyeti var, akındık, yazılışılık, osunda kasiyetleri var. Kazi ziyeti kitaptın avtırı olup tabladı. Tarihi tanımdık kitaplardın avtırı, misalı Asgak Tolu Kocuk Batır dediğim tarihi tanımdık ötecaksı. Sol Juvalavdan bir göl ömüründeki Jongarşak buluşuları var. Başka da kıyım kıslar atı babalarımızın basılan kişiken kıyım kısal zamanlarda sürüpte o yönde jastar için ülken tuldu. Jastar şunemiz barlık kalk için o yönde ülken tuldu dep bilem. Başka da şarmalar var. Yine onun ötken ömür yolu misal sebep zamanında parfümün katısı oldu, bölüm başçısı oldu, ya instruktör oldu. Yani o, buna önde yeni oluşmuştu. Ege, yani balık, kırım insanın biriyetin azamat olup çıktı. Sonuçta da buna bizim cumhurumuzda Saylokan'ın Ardıkalı Kozalısı'nda cürüğü, o bizim ülken yerden bu özetliyordu. Birlikte kadirli bir şey Kadirgi Erömürtü Jelin'in damgan uaktısında sosyal yalogu bizden özü Ardıgılar Kozalısı'nın cümlesi yalogu cümlesine baylanıştı. Bastan ayağına değil. Biz kalkma gelişimiz, kalkma sülüşemiz, eşit belemiz, şahslar terbiyesi bizden en ülken mağazı cümlesimiz. Kayalar bizden ağızı dualı, Sözleri verdi, atalı, batalı sözler ayıp gülü. Bunu sonunda yaklaydı. Bu bronka bizden ziyaktıran tecrübe ilgili olurumuzda. Ötük kirek. Soğan önünde taptırmaydın azamat. Sayın Okan. Yelim besli şunlar, dekarın olsun besli ömrü gelgen. Bırak şalat olgan ekindir ya. Sonun cezalık bu. Son 9 ay 9 gün toğan gizde 25 yıl 14'ü aklımda dağısım şaktı bilgen. Soğun sorunu sol kümün mega metri kalptı. Katar'da kıp bala sekildik hem okuduk. Okuduk da bir yedi kalına şapır ne kadar yok bize. Bırak Katar'da kalan yok biz. Bitirgenin gen. Bırak metri toğuzun gizde ben bir muğalimlerimiz oldu bizim. Fizikadan sağlık bergen,
kıymeden sağ bergen, men soğuk sere katilik dedim, öte bir ziyalı kısır edin. Lokman Rahmetullah'ın ağabeyiz oldu, kıymeden sağ bergen. Soğuk kıymeden tek, törtteki bağır mısın? Ögül bes okudum. Sonra men balağımda almandadım, olsa ağabey kusam, muğalim olayın dedim. Birisi fizik bolğum geldi, birisi kimik bolğum geldi. Bana kısır, öte mıklı kısır etti. Töleyip kamal deyin kısır. Осы Қарақалпақстан көшіп келемізге соқса. Бір жақсы адам еді. Сабақ бергенде де оқысын бәрібір өте бір қызықтырып, адам сөйтіп өзі тартып, баурап алатын кісі еді. Соқсыны қарап отырып мен ойладым енді осы мұғалім болсам қайтеді, мұғалім болайын деп жатырмын. Бірақ мен де оқып жүрген кезде ана кім боламын деген сабақ болады ғой жаным. Сонда ұялып айтпайтынбыз кім болатынымызды. Бірақ мектеп бітіре салысымен неге бардық? Ben Алматыға Каспиге бардым оқуға. Есесіне Грайпсық факультеттің биохимия дегенде бардым. Жаңа химия жақсы көргендіктен жаңа. Ауылға келді, бір жыл сапқозы шаруашылығына араластым жаңа. Сақпан бақты, қой қырықты, қырманда істеп, ауыл шаруашылығы жұмыс істеп, келесі жылы келіп, Жамбылдың пединститутына физика түстік. Сөйтіп осы Жамбылдың пединститутын бітірдім. Мамандығым мұғалім, физика пәні мұғалімі. Сол институт оқып жүрген кезде осы жолдасыммен таныстым. Бірінші курстан екеуміз жақсы қарым қатынаста болдық, жақсы сыйластық. Сөйтіп қазақша айтқанда қыз бен жігіт деді ғой. Сондай болып жүрдік. Кейін институтта үйлендік. Үйленіп жақсы бақытты отбасын құрдық. Құдайдың берген үш бала, үш қызы болды өмірде. Қазақ бала санамайды ғой, санайды деп бірақ сонда өмірде сол үш бала үш қызымыз болды. Бәріне де аяғын тұрғыздық, бәрі оқыды, бәрі мамандықтарын алды. Бүкіл саналы ғұмырын ел игіліне арнаған жүріс уақыты жүрегін ұрлы асыл азамат Сайлаухан Алымбекұлын бір 25 жылдай білемін. Ол алғашында осы Жамбыл педагогикалық институтын бітірді. Содан кейін Жамбыл районында әртүрлі қызмет істеді. Инструктор райкомпартия, секретар парткома, көп жылдар сол Жамбыл ауданында қызмет етті. Ал Сайлаухан Алымбекұлын айтатын болсақ, бойында сахарада екендік, алатаудай парасаттылық, терең адамгершілік, зор бағынушылық, төрт қасиетті бойында бар. Енді одан кейін біз Сайлауханмен 2018 жылдан бастап осы облыстық ардагер кеңесінде бірге істеп келатырмыз. 18 қарашада мен осы араға облыстық ардагер кеңесін бекітілдім, содан бері бірге істеп келатырмыз. Ал енді сол одан бұрын осы 2017 жылдан бастап Сайлаухан Алымбекұлы облыстық ардагер кеңесінің жаңа қатысы, осы ұйымдастырушы, ең алдымен ұйымдастыру бөлімінің бастығы болды, кейін мына қатысы болып бекітілді. Өте іскер, үлкенге сыйлы, кішіге қамқор, досқа адал азамат. Осы ардагер кеңесіне жақында 28 қазанда республикалық ардагер кеңесі жиыны өтті осы арада. Бүткіл Қазақстанның 20 облысының ардагер кеңесі төрағалары қатысты. Сонда осы жиынға дайындықтың бәрін осы Сайлаухан Алымбекұлы ұйымдастырды. Үлкен деңгейде өтті, үлкен баға берді. Республиканың ардагер кеңесінің төрағасы Бақытқожа Салахиддинұлы Ізмұхамбетов үлкен баға берді Жамбыл облысының ардагер кеңесінің жұмысына. Оның үлкен үлесі осы Сайлаухан Алымбекұлының еңбегі бар. Сайлаухан Алымбекұлы сан қырлы азамат. Ол біреулер біледі, білмейді, өлең де жазады, кітап та шығарған. Семьялы бақытты, ұл өсіріп, қыз өсіріп, бәріне жақсы тәрбие беріп жүрген азамат. Жақсы бастап көріп қой. Жолдасым сондай бір зиялы, сондай жақсы еді. Сол кісінің арқасында осы маған осы мен жасаған ең қой жа,
жумуштан кызметтен кызметке жандай ауысып өсүп жүргөнбүз. Соңсун биринчи алманы экинчи соңсун аркасы эмес деймин. Бала чаганы өсүрүп, жеткизип, соңсун деген өмүрдө өткөндөн бир 9 жыл өтүп калды. Немелер бар, булар берген немелер, шөбөлөрүм бар, шөбөрө бар. Солордун аркасы жүрүп жатырбыз. Жумуш деген жеткиликте элдер ойлойду, осы ардагерлер эмне жумуш иштейт деп. Алар биздин ардагерлер кызуу кадым жумуш өтө бир кызуу. Жаштар менен жумуш иштейбиз. Болмосо бар любой бир шакыратты да жыйналышка барабыз, ойлорубузду айтабыз. Казыр мен карап турсаңыз бар элди мекендерде каланын өзүндө деп баарында ардагерлер кеңеш курулган. Баштагыч ардагерлер уюмдары бар. Сол баштагыч ардагерлер уюмдары жан биздин осы ардагерлерибиз белсенип жумуш иштейт. Бардык жерде ушул ардагерлер осы карап отурмайт. Каерде кандай бир баштама бар, каерде кандай жумуштун неси битпей атат, сонун баары баштаган жагында башында осы ардагерлер жүрөт. Ал энди осунун баарын уюмдаштырып, осунун баарын жолго салып отурган жан Солтубаев Бекмет Бейсенбек улу согуштун жагын баштоо менен баардык жумуш иштейбиз ошондон. Биздин энди эң биринчи болуш биз облус акимине былай жерде көмөкчөсөм деп осы облус акиминин президенттин саясатын колго алабыз. Ашан Сайлоокан ага менен тикелей кызметтешпиз деп айтууга болот. Себеби биздин осу ардагерлер орталыгында Ашан Сайлоокан агабыз уюмдаштыруу жагын башкарады. Бул кишиден биздин үйрөнөтүнүбүз да көп, бул кишинин бизге айтып түшүндүрөтүнү да көп. Бул киши сол бала кезинен баштап, жаш кезинен баштап устаздык кызметте, устаздык кызметтен кийин мына партия кызметтеринде жумуш иштеди. Аудандагы акимиятта кызмат иштеди. Содон кийин зейнетке чыккандан кийин осы өзүбүздүн Жамбыл облусу ардагерлер уюмдарынын жаңагы уюмдаштыруу бөлүмүнө катчылыкка келген киши. Одан бери мен бул киши менен тыгыз байланыштамын. Бул кишиден биз көп нерсе үйрөндүк. Бул киши бизге акылчы эсебинде өзүнүн билгенин аямай айтып отурат. Келди осы бир коомдун жумушуна десе бир берилген азаматтын бирөөсү демалыш күндөрүнүн өзүндө да Сайлоокан агабыз осу ардагерлерден табууга болот. Осу жерде отуруп бул киши түндүн бир убагына чейин сол бүтпөй калган чарбаларды бүтүрүүгө ат салышып коомго белсене кызмет аткарып жүргөн азамат деп түшүнөбүз. Элге жаны ашып туратын жанашыр көбүнесе болсо энди биздин баарыбыздын максатыбыз осу жана элибиздин болочагы жаштарыбыздын тарбиясы менен чугулданабыз го. Сондуктан бул казакстандык патриотизмге, казакстандык патриотизмдин дамууна үлкөн үлөш кошуп жүргөн азамат деп мен өзүм солай түшүнөмүн. Менин өзүм да сол патриоттук жумуштар менен айланышкан соң билмеген нерселердин баарын осу Сайлоокан агадан үйрөнөбүз, сурайбыз. Бул киши эринбейди, эч качан да бул ашып алуу дегенди билмейди, билгенин түшүндүрүп аркамыздан кагып кадимги ак батасын берип ушул жумушту аткарсаңдар дейт. Биз сону аткарып келебиз, өтө бир ойдагыдай болуп чыгады. Мен калай деп айтсам экен, бул Сайлоокан агадан кадимги бул киши элди облуска таанымал болуп калды. Казыр калада, облуста бул кишиден көп азаматтар таалим тарбия алады, бул кишинин айткандарынын баарын орундайды. Бул кишинин энди мынау коомдогу өзүнүн бир азаматтык кызмети зор деп айтууга болот. Газет беттеринде, облустук республикалык газет беттеринде удайы макалалар жазып турады. Өзүнүн пикири бар, өзүндүк көз карасы бар, өзүнүн позициясы бар дегендей жакшы билимдүү азамат. Энди
Sonuçtan da bu yakında Respublikalık Bilim İnovasyalık Ortalığı deyken var ekan. Sol jerge bir meslekige tüsüp, konkursa tüsüp, sözünde bir özüm şarmaşılığı var, başkası var. Jeñip alıp, olar endi Respublikanın kurmetli azamat deyken atak berdi ekan. Soğan şakırılıp otur bunu endi, yakınlarda bara zaman. Mineki bunun endi bulay payın parasatı biyek, adam geçirildi mol, bilimdi, azamat, zamanlı adam bir şey bulatır. Bunu endi bosu kazık zamanda tiz kalktası bağlam jigit, bar jagayı biledi, asesi bizden artık edelim, turmusu, olardın, jagdayı, endi artık edelim oğanı gizledi, olardın da, her türlü adam da var, jalzılıkta adam da var, az kaptanma seçildiğindir var, Bağırırlar biz şimdi solarda her ayısına onların söylesi olarak biz yani baylanış yasağımız gerek. Yerden görümüz gerek, kıpalıdır yasağımız gerek. Sonra cümlesemel aydansamız, sonra bağırın baskasında yönetim azamattı. Мына жумустан босоқтарымда мен мына шығармашылық маңдасам да, шығармашылықта негізі өлім жазам. Бұл қасиет маған нағашымды арқан деп есептеймін. Нағашымды. Ал енді бұл өлім жазбасам, болмаса осы бір жазу жазбасам, онда менің бойыма бас жатқанда аспатпайтын секілді. Осы жаңадан осы қасиет маған жұғып осы жас кезімде жүк айырмайды үшін, әй осы төсектің Başarana kalam kaz korkmuş. Bir ölüm tuvayın deyip duran sekiz olsun. Ben ölüm tuvadın gezde, özün sezesin. Adam bir ton kalıp, bir sonda bir sezgi ölçüsün diye. O millet öyle son momentinde cazip koymasan, unutup kalasın keyin onu. Tura, sonda bir Allah aşkına tuğan evim aydı diye ölüm. Son marhum ayırma için, koş seniz bana kanda yakındık. Sonra sonda işte ölümde cilap cilap kanı gidin. Ya birinci mına bir kitap, tırnak altı mına kitap çıkardım ben. Tuğan cem, tuğurum deyken. Sonra gün var, ayır mı? Ay da koyun, sende kaset var, ağaçlar çıkan. Senin olsun bakala deyken gibi, olsun kitapta yazdım. Öğlen yazdım, kitap yazdım. Kendim tuğal, kendim kaçıp bakana gidip, 5 yıl 10 yıl sonra ağırlap kitap çıkardım. Sezim sıra deyken kitap çıkardım. Yine sonra son işte biraz öğlenlerinde en yazıldı. Yani, benim gözüm etti, dumur takıp, Bir anca aynı aydatım var Angıl'da. Ana aydatım bir dağısım yok. Bırak aynı aydatım var. Sonunda son, gözüm bir yazan bir iki şölyem var, anilerim var. Sonra neden bala sağındım bir an. Ortalık gazet zalında. Sonra Mədi xanıma orındadı. Rəziye orındağında kendimde öz masa tanıp kaldım, kuanıp kaldım. Yendi odan gün sol bir sebep olduğuna Benim öleğimden el soruya başladı. Olsa Düysen Bıkbayıp bir iki şöyle öleğime ne yazdı, en yazdı. Ola Asak Solu Korşuk Batı'dan kitap tarihi tanımdı. Sonu yazdım. Oleğinde Korşuk deyen kısa Ult Azatlık Kötürüsü'ne katsan kısa. Koy Gölü'nde Korşuk Akşa deyken ağayın şöyle olsa Ulu Jüz'dü kolun basağın. Koy Gölü'nde kolbaşı kolbaşılık yasağın da Buna bizim babamız Korcuk, Tuğustağın, Uluruz'un Tuğustağın. Ağolum Altın Besik'inde, sonra ağol, ben Tuğbözken yerim Bilikölü, sonra Bilikölü'ye kadar çıkartan kitabım var, son Bilikölü'nün neyse. Halen de buna bir Cetim Şoku diye kitap, böyle de son canında yenilikleri var, yeni silahitin, yeni kürmetli eğitimin canında, tarihi ordularına sonra da ömür süren kişiler duralı, yani sonların atabaları, sonların neyse. Halen buna bir kitap, yanında Aslan'ın 20 yaşlarında belge cehri lan. Bizim artık edip, Aslan'da. Sol, soğan katsı, buna Aslan'a mağ oradan degen ölüyorum. Cengi pas var. Sonra buna kitap kaçırıp, sonra buna diploma aldım.
mamandığı muğalim, energetik, bırak yazışlar, Kazakistan boyunca yazışlar odağının müşesi, sağlıklı bir neşe kitap yazıp çıkartan, çekip, jaksı jumıs deyip jatır, o şerde, jumısına tiyan aktı, öte cevaptı, çekip, семьялы, бала-шағасындары өсіген, оқу бітірген бәрі үлкен қазір немере шөбере сүйіп отқан азамат. Және де рухын таяу арада біздің республикалық Қазақстанның құрметті азаматы энциклопедиясына еніп отыр. Жұмысының жақсы істеп жатқандығының нәтижесі деп есептейміз. Ғибратты келуін деген сонда бір жоба болып, сол бойынша бүкіл елді аралап, ғибратты келуін аралап, жағдай жақсы жұмыс істеп, елді мекендерді аралап, олар риза болып қалып, жаңағы бұрын автоклуб деген, болмаса жағдай ана біткен метін машинер болшы ғой кәдімгі тұрмысқа жетіп отырған. Соның барлығына қазір соны алмастырды жаңағы мастерлік класс деп өткізіп айтып, сонда бір жақсы ғибратты келуін деген соны өткіздік осы облыстық мәдениет басқармасымен өзі мемлекеттік қызмет басқармаларымен қойып қолтық араласамыз, бірге жұмыс істейміз. Мына кітапхана Шоқан Уәлиханов атындағы әмбебап кітапхананың қыздарына рахмет, олар да бізге қатты көмектеседі. Сол жерге барып жаңағыдай онлайн форматта жиналыс өткіземіз, онлайн форматта жаңағыдай бір іс шара өткіземіз. Қарап отырсақ біз мына ұлттық құндылықтарымызды кім насихаттайды? Ұлттық құндылықтарды, ұлттық құндылықтар деген сол бізде қазір кемшін сол жағы. Біз енді өйткені қанша орысша болдық, орыс тәрбиесін көрдік, орысша оның бәрін ұмытып кеткен едік қой, ұлттық құндылықтар деген. Мысалы үшін соның бәрін біз осы ардагерлер соны жүргізіп жастардың арасында түсіндіріп, ұлттық құндылықтарды осы ұлттық құндылықтарды бір жолға қойып жақсы жолға жүріп жүретін болсақ, онда айтып көп нәрсе отарыппыз. Бұрынғы бізде өздеріңіз білесіз, тарихқа қарай өлшеңіздер, бұрын осы қазақтың жерінде милиция болмаған, түрме болмаған, барлығын осы үлкен аға ұрпақтары сол кездегі солдар тиіп отырды ғой, сол жолғасап отырды. Сол заман қайда мысалы? Соны бәрі қолдан шығарып алдық қой, енді соны қалпына келтіру үшін біраз тетігуге тура келеді. Ол құндылықсыз ол енді әр халықтың өзінің бір болмысы бар ғой. Біздің болмыс бөлек, қазақтың болмысы бөлек. Ал енді ұлттық болмыс болмаса, ұлттық құндылық болмаса, онда қайдан қазақ болады? Мысалы бренд деген бар, немістер жаңағы тошка істейді мысалы да, дәл уақытысы деген қазақ қонақ жайлығының бүкіл не бойы дүниежүзіне белгілі. Оның бәрі ұлттық құндылықтан шығады, болмыстан шығады, қазақтың өз болмысы бар. Сол тақырыпта жаңағыдай жұмыс істеп жатырмыз. Әйел баласы болғаннан кейін әйел жалтыраққа құмар ғой, қанша дегенмен ол жасыра алмай жүр өмірдің заңын. Сонда бір туған күні келген сайын ол маған айтады, сен маған бір алтын сыйламайсың ба, алқа сыйламайсың ба, өлеңді сенің өлеңді кім оқиды деп қалжыңдасамыз ғой. Сонда оқамен бір айтқаным бар еді, алтын алқа сыйламады демессің, одан өзің ешқандай кем емессің, махаббат пен құштарлықтың одан да менен саған, сенен маған лебессің деп сонда айтты. Сонда мына тойын айтамын ғой, ақындардың бәрі келіншектеріне өлең жазған, бірақ мен құсап бірде біреу поэма жазған жоқ деп. Мен сөйтіп мына махаббат дастаны деген поэманы сол келіншегіме арнап едім. Соны бір оқып берейін. 18,000 ғаламда тіршіліктің зәулім ағаш болмағы талшыбықтың, адам аң құс табиғат өсу үшін сезім керек мөп мөлдір таңшықтың, сезім сыры жұмбақ бұл шешілмеген, сезім күші өмірді өшірмеген, сезім келіп қашықтар өзін қиып қоспаған өз заманын кешірмеген өлең деген абай айтпақшы ішіндегі сырды айтып жариялап тастады ғой. Өлең дегенде өсек ішіне батады ғой, сол секілді ол енді осы жерде осы өлеңнің бәрі маған жақын, бәрі жүрегімнен шыққан, шын көңілімнен шыққан. Сол мен
kenişem 12 yıl oldu. 12 yıl oldu sonunda. Sonunda bana bir ölüm yazdırdım ya. Sen avukalı, yüzünde ketti seni, tartmaydım oldu, ben de ağıtıp dombrana. Sen avukalı, tırıktın olmayı beni. Yetmeydin oldu eser, gül sözü mahkuvanı. Sen avukalı, bu ömür tuğu jalgan beri. Жүрөгүм ауыр соқты, ен болмай қамдын бәрі, нәрі. Сен ауырғалы, арынмай, уайым, қайғы, ойлайтын болдым жиен, өткен күн өмір жайдым. Сен ауырғалы, дос-туыс бауырмалым, жаныңа сая болған жақсы екен жанның бары. Сен ауырғалы, пәс бөліп жанарлары. Кетті ғой балалардың бір күнде суға салып. Сен ауырғалы, өмірдің тәтті балып, келемін нық сенімен алда деп бізге әлі. Sen ağırlığa deyip, sen kendimi, öz, ya, sonra öğrenmeni çoğaltıp koyacağım. Janımda terbep, elmenin, sezimde yerdim eldemin, ak kanat gelken gelbirep, kevdemde kerner, en kemem, en kemem samga alıska, Bultar men köşken kalısma, kalıkta talmay karşı yüz, tulağan tolğun ağızka, köngüldün kısı uşağıdı, yerkindi menin tusağıdı, en kemem arman bağın bop, ümitke ümit kosağıdı. Jürekte sezim sırı var, ömürdün köktem tüzü var, en kemem asqaq tağdırım, öşmestey örnek ızım var.